Өнеркәсіп және құрылыс министрі Қанат Шарлапаев Шымкентке сапармен келді. Мұнда ол еліміздің дамуына елеулі үлес қосқан кәсіпорындардың жұмыс барысымен танысты. Соның бірі Орталық Азиядағы ең ірі трансформатор бөлшектерін шығарумен айналысатын зауыт. Бірнеше кәсіпорынды аралап келген министр өзімізде өндірілетін тауарларға қолдау көрсету керектігін жеткізді. Сондықтан квазимемлекеттік компанияларға отандық тауарларды қолдануға тапсырма бермек. Қанат Шарлапаев сонда ғана өндіріс саласының әлеуеті артатынын айтады. Қазір таңда біз бірнеше өзімнің бұйрығымыз болады. Одан кейін мемлекеттің үкіметтің шешімі болады. Толықтай загрузка артыру үшін, загрузканы ұлғайту үшін біз мемлекет квазимемлекет компанияларға тапсырма береміз, тек осы отандық кәсіпорындармен жұмыс істеу үшін. Біздің ауа райға эксплуатацияға арналған трансформаторды алу қажет. Сонымен қалай осы мәселені шешуге болады? Ең басты мақсаты жақсы нақты сертификация жасау. Сонымен біз сауда министрлігімен бірлесіп осы жұмысты жалғастырамыз. Сонымен қатар ведомство басшысы әлеуметтік тұрғын үйлердің сапасын жақсарту мақсатында жаңа жоба қолға алынатынын айтады. Нақтырақ айтқанда енді жалдамалы пәтерлерді жекеменшік компаниялардан сатып алу көзделіп отыр. Біз оны сапасы артыру үшін қалай жұмыс жасаймыз болашақта. Қазір заңнама өзгерістері жүргізуде. Акимат тарапынан республикалық бюджеттен немесе басқа көзден қаражатты алып, өзі үйді салмайды. Акиматтың сатып алу құқы осы жылда бастаймыз. Сонымен жартысын ол әлеуметтік топтарға арналған пәтерлерді аламыз, оларға да береміз. Басқа да нарыққа шығады, да? Жұмыс сапар аясында Қанат Шарлапаев кәсіпкерлермен кездесіп, толғандырған мәселелерін тыңдады. Қойылған сауалдарды жазып алған ол, проблеманың шешу жолдарын қала әкімімен бірнеше айдан кейін онлайн байланысқа шығып, талқылайтынын жеткізді. Әсел Мәлік, Талғат Әбдінәбиев, Александр Храпивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.